Сенің ең болмағанда күніне айтуың керек болған топ 6 зікір. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ұйқысынан тұрғаннан, ұйқысына жатқанға дейін, тіпті дәретханаға барғанға, тіпті әйеліне жақындасқанға дейін әртүрлі зікірлер бар. Сенің оларға шамаң жетпесе де, ең болмағанда мына 6 зікірді өміріңде еш уақытта бастама. Бірінші, ля иляха илляллах мухаммадур расулуллах. Бұл сенің иманыңды жаңартады. Екінші, астағфируллахил азим. Бұл сенің күнәлеріңнің кешірілуіне себеп болады. Үшінші, ля хаула ва ля қуата илля биллях. Жәннаттан болған бір қазына. Төртінші, субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил азим. Әр айтқан зікіріңе жәннатта бір құрма ағашы егіледі. Бесінші, 100 рет субханалла деп айту саған 1000 жақсылық жазылып, 1000 қателерің кешіріледі. Және соңғысы алтыншысы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад деп салауат айту. Сен тіпті Алла тағаладан қол жайып сұрамасаң да, Алла тағала сенің жүрегіңдегіні өзі нәсіп етеді. Осы зікірлерді өмірімізде еш уақытта тастамайық, айтып жүрейік. Алла тағала екі дүниенің жақсылығын нәсіп етсін бізге.